Бәріңе сәлем, достар. Бүгін мен сіздерге 2007 жылы шыққан Уловкин Орбита фильмінің қысқаша нұсқасын айтатын боламын. Норбиттің өмір жолы ата-анасы оны көлікпен жетімдер баспанасына қарай лақтыруынан басталады. Оны койоттар жеуге әзір болды, бірақ сәбиді мистер Вонг құтқарып қалды. Ол сәбидің қап-қара екенін көріп шошып кетті. Қытайлық балалармен ойнағанды жақсы көреді. Балалар үйінің барлық балалары жұптарға бөлінді. Кішкентай Кейт Норбитпен бірге болды. Олар барлық уақыттарын бірге өткізіп, бір күні ескі еменің астында үйленуге шешім қабылдады. Кейін олар бақытты өмір сүрді. Бірақ 2 аптадан кейін Кейт асырап алынды. Сөйтіп Норбит жұпсыз қалды. Арада бірнеше жыл өтті де, құмдағы балаға сары бұзақылар шабуыл жасады. Кенет екеуінде Распиуша есімді қыз көтеріп жан-жаққа лақтырды. Сол кезде қара қыз Ачкариконың жігіті болады деп оны артынан сүйреп әкетті. Содан бері Распиуша баланы қорғай бастады да оны өз отбасымен таныстырды. Үш үлкен ағаларының аты үлкен Джек, Блу және Эрн. Олар қарындасын жақсы көріп Норбитті өздерінің қатарына қабылдады. Латимар ағайындылары қарашылық пен рекетпен айналысады. Уақыт өткен сайын Норбит пен Распиуша жақындаса бастады. Мектепті бітіргеннен кейін Ачкари құрылыс компаниясында ағайындылардың есепшісі болып жұмыс істей бастады. Олардың үйлену тойы олармен қарым-қатынасының қорытындысы болды. Шынында Норбит сүйісуге батылы жетпеді. Үлкен Джек егер ол қарындасын қапаласа, оны кесіп алып лимонды шырынмен қаптайтынын бірден ескертті. Біреулер үйлену тортының бір бөлігін жеді. Бәрі де өзінің қатыстылығын жоққа шығарады. Мистер Вонг сөз айтқан кезде жанжал болды. Ол өзінің тәрбиеленушісінің бегемотқа неге үйленгенін түсінбейді. Бірақ мұның бәрі әзіл қалжың. Қытайлық кішкентай Норбитті жылан артынан тістеп алып, балаға өлім жітім беруге, немесе уын соруға мәжбүр болған өмірлік оқиғаны айтып береді. Иә, өле берсін деп шешті мистер Вонг. Потому что никогда не станет Вонг отсасывать яду мужика из жопы. Бірі ғажап нәрсе болды. Ол Норбитті өлтірген жоқ, өйткені ол күшті және төтеп бере алады. Тіпті өзінің әйеліне де. Распиуша Норбит оны үйге алып кірсе деп армандайды. Байғыс бишара оны көтеруге тырысты. Сөйтіп күші бітіп еденге құлады. Қыз түнгі ойындарды қатты ұнатады. Бірақ әр түннен кейін не керует, не Норбиттің сүйектері сынды. Распиушаның мінезі өте ауыр болды. Оны көршілері және Норбиттің өзі де жақтыртпайды. Ол тіпті Ачкарикті қорқытып қояды. Ағайынды Латимур мистер Лонға жетіп, одан мейрамханасын сатуды талап етеді. Бірақ ол кітапханадан шықпады. Сондықтан құжаттарын қайтарып, гарпунды ұстап алып бандиттерді қуып жіберді. Распиуша өзінің фигурасын бақылап, арықтау үшін дала сабақтарына қатысады. Әйел жаттықтырушысымен жақындасады. Ал ол ағайындары оның бейне курсына демеушілік жасауын сұрайды. Сонда ол оған жеке сабақ ұйымдастыра алады. Норбиттің достары бұрынғы сутенерлар. Бүгінде олардың қыздары өздерін емес, жаңа піскен еттерін сатады. Распиуша күйеуін осы дүкенге сол үшін жіберген. Норбит баспанаға бармақшы болды, бірақ қуыршақтарды үйде ұмытып кетті. Сондықтан оларды қайта алуға үйіне баруға тура келді. Ол оның әйелі жаттықтырушысы Бастермен бірге төсекте жатқанын көрді. Бірақ ол Норбитті бұл арнайы жаттығулар деп сендіруге тырысады. Бастер пришел к нам в гости. Что за гнусные инсинуации? Да, Орбит. Егер Норбит опасыздық туралы тағы да қобалжыса, Распиуша оның тістерін қағып түсіреді. Бірақ мұның бәрі еркектің көңілінен шықпайды. Сөйтіп ол әйелін жезекші деп атап шығып кетеді. Ол өз жолындағы барлық кедергілерді бұзып, Норбиттің артынан қуғынға түседі. Ақыр аяғында әйел тоқтап қалды, ал Ачкарик сақинасын қоқыс жәшігіне тастады. Норбит балалардың баспанасында қуыршақ қойылымын көрсетеді. Ол жерде шошқа бәрінен тамақты алатын зұлым болды. Бірақ ер адам қызыға бастады да, көп ұзамай оның әңгімесіндегі шошқа жаттықтырушы Бастер мен күйеуінің көзіне шөп салғанын әңгімелеп кетті. Кенет алтын пелмен мейрамханасына бой жеткен Кейт кірді. Норбит оны көріп қатты қуанды. Кейт өзінің бизнесін сатты. Енді оған қартайған мистер Вонгты ауыстыру үшін паналау баспанасын сатып алғысы келеді. Екеуі де балалық шағындағы үйленген ағашты еске алады. Кейт досына сейсенбі күні тамақтануды ұсынады. Үлкен әйелінің жанында жатып, еркек тек Кейтпен кездесуді ғана ойлайды. Тағы да Бастер келді, бірақ Норбит енді қарсы емес.
Ол оларға сыра мен жаңа төсек дайындап қойған. Мұның бәрі түк емес. Ең бастысы ол қазір кейтпен қайта кездеседі. Бірақ анықталғандай, қыз түскі асқа жалғыз емес, өзінің күйеуі Диллонмен бірге келді. Диллон жылжымайтын мүлікті сатумен айналысады. Және ол Кейтке паналау баспанасын сатып алуға көмектесуі керек. Түнде көңілі қалған жігітке дәу қара әйелдің қорылдаған дауысы ұйқы бермейді. Бір кезде Стерва көрші үйдің қақпақшы болып, артынан қуып жүріп байқұс күшікті ұстап алды. Ит ауруханаға түсті, ал Норбит үшін бұл ең соңғы нүкте болды. Ол Распиушадан қашу үшін заттарын жинай бастады, бірақ ол оған жүктімін деп өтірік айтты. Сондықтан Норбит ешқайда да кетпеді. Кейт жетімдерді аттракциондар паркіне алып келді, ал Диллон оған қазір баспана сатып алатын уақыт емес деп сендіреді. Ол қызды жалғыз қалдырды, оның орнын бірден Норбит алды. Тек қазір ғана ол Кейтке үйленгенін мойындады. Ол Распиушаны пончиктардың кремін суырып жатқанын көреді. Кейін әйелдер танысты. Кейт кеткенде әйелі күйеуін бұл сүйекпен опасыздық жасамасын деп қорқытты. Норбит әйеліне баланың денсаулығын ойламай, ішіп жатқаны үшін есепке алды. Осы кезде ағайынды Латимар көңіл көтеру үшін адамның нысанасын мылтықпен атқылайды. Олар құрылыс компаниясына ие, сондықтан Кейт болашақтағы баспананы жөндеу үшін оларға жүгінеді. Амбалдар енді келген қыздың көмегімен алтын пельме мейрамханасын сатып алғысы келеді. Осы алпағын ұрлап кетті. С детьми у меня разговор короткий, я убью любого! Ботқа балаларды жарақаттап аттракционды бүлдірді. Распиуша күйеуінің Кейтпен бірге көңіл көтеріп жатқаны ұнамады. Ол оны қолына түскен құрал жабдықтармен құлатты. Дәрігер егер қатты шаш болмаса, Норбит өліп кетуші еді деп жеткізеді. Оны Кейт тексеруге келді. Ағайынды Латимор Диллонды қорқытуға жиналды. Бірақ ол кеткісі келді, оған бұл баспанасының қажеті жоқ. Бірақ қарақшылар оны оңай жібермейді. Олар Диллонды олармен сөз байласуға шақырады. Баспана орнына олар стрип-клубын ұйымдастырғысы келеді, сондықтан сатып алу бойынша келім жасалуы тиіс. Ал егер ол Кейтке үйленсе, онда мүлкі ортақ болады да, ол мекемені бандиттерге сата алады. Кейт Норбитқа баспанада жұмыс істеуді ұсынады. Және ертең балалармен бірге аквапаркке баруды талап етеді. Кешке Диллон Кейтке кешкі ас әзірлеп, үйлену тойын тезірек осы аптада ойнауды ұсынады. Үйден Норбит тыныш шыға алмады. Распиуша күйеуімен бірге аквапаркке баруды шешті. Ол мұндай көлемдегі келушілерге арналмаған турникетті сындырды. Қара дәуейіл Кейтке оның жаман көрінетінін айтады. Тек сүйектер мен тері ғана. Ал оның Норбитына тек толық келген әйелдер ғана ұнайды. Кейт досына Диллон екеуі осы сенбі күні үйленетінін айтады. Қыз аттракциондағы биік су төбесінен түсіп кетті. Одан қалмас үшін Распиуша да аттракционға шықты. Ол қауіпсіздік ережелерін елемей сырғанап, зембірек сияқты ұшып балалар бассейніне қонды. Және оны толығымен құрғатып баланы да өлтіріп қоя жаздады. Кейт қайтадан Норбитқа кездесуді ұсынды. Ол әйеліне жұмыстары бар деп өтірік айтып, кейін өзі Кейттің қарауында велосипедті айдауды үйренеді. Ол күн сайын осылай істейді және барлық уақытын досымен өткізеді. Кейт үйлену тойына ас мәзірін құруға көмектесу үшін кешке кездесуді ұсынады. Ол Диллон екеуі асығып жатыр деп ойлайды. Сұлулық салонында ол Распиушаны кездестірді. Сөйтіп ол тек өзінің еркегіне ғана тәтті тоқаш пісірсін деп қорқытты. Әйтпесе өкініп қалады. Латимор Диллонды шақырды. Кейт қазір спиртті салуға лицензиялық қағаздарға қол қоюы қажет. Бірақ еркек бұл күдік тудыратынын түсінеді де, оны Кейтке қол қоюға беру үшін құжатты Норбит арқылы тапсыруды ұсынады. Норбитті кездесуге дайындауға сутенерлер көмектесті. Достар мейрамханада тамаша уақыт өткізеді. Еркек кейде Распиушаға үйленгеніне өкінетінін мойындайды. Іс пен әңгіме арасында Кейт құжаттарға қол қояды. Бұл қарындасына кешкі асқа 4 пиццаны алып келеді де, Норбиттің қазір Кейтпен кездесіп жатқанын қорқып айтып берді. Ол бірден көлікке отырды. Ал күйеу бала келіншегімен бірге шіркеуге кірді. Дін қызметкер қызға сөйлеген сөзін жаттықтыруды ұсынады. Оған сөз таңдау қиынға соқты. Сонда оған Норбит үлгісін көрсетіп, Кейтке ғашық екенін шын жүректен мойындайды. Содан кейін оны сүйеді. Олардың жетіспеншілігін Распиуша көріп есінен танып қалды. Әйел апатқа ұшырады. Қауіпсіздік жастығының орнына оны өз кедесі құтқарды.
Кейт есін жиып қашып кетті. Сондықтан шіркеуге Распиуша темірмен кірген кезде ол жерде ешкім болмады. Енді Кейт өзінің сезімдерін шешуі керек. Норбит қол қойылған қағаздарды Латимурға тапсырды. Үйде оны сүйікті әйелі күтіп, оны сұрақтың астына ала бастады. Көп ұзамай Норбит терезеден ұшып шығып басын ұрды. Күші қолған Стерва әйелінің аузын жабуға кеңес береді. Распиуша картошканы ұстап, егер Кейт тағы бір рет кездесе не болатынын көрсетті. Таңертең Дилан келініне ұрсады. Ол алкогольге лицензияны ұзартуға арналған қағаздарға қалай қол қоюға дәті барды дейді. Латимурлар оны стрип-клубына айналдырмақшы. Кейт Норбитпен болған істі шешу үшін келді. Бірақ ол Распиушаның ескертулерін есіне алып, қызды дөрекі түрде қуып жібереді. Оған Кейтке де, паналау баспанаға да бәрібір. Ол тек сұлу әйелін жақсы көреді. Кейт жылап кетіп қалды. Түнде Норбит үйден қашып қаладан кеткісі келді. Бірақ кездесоқ мистер Вонгпен кездесті. Қарт оған ақыл кеңесін береді. Қаралар әрине жүгіре алады, бірақ проблемалар тезірек жүгіреді. Это попахивает расизмом. Да, Вонг ярый расист. Ол тәрбиеленушіге өзінің жауынкер ретінде күшті екенін еске салады. Норбит әлдебір маңызды хатты алды да, Кейтпен тез арада кездеспекші болды. Бірақ ағайынды Латимар оған кедергі келтірді. Олар баспананы стрип-клубына айландыру туралы өз ойларын ортаға салды. А что тут произойдет с детьми? Если оплатят вход, пусть приходят. Жануя оны жертөлеге қамап қойды. Келесі күні олар тойға жиналды. Тек Блуды үйде Норбитқа қарауға қалдырды. Бірақ ақмақ качок күшті жаттығуларға қызығып, тұтқынды жіберіп алды. Оған болса велосипедпен жүру қиынға соқты. Ал ағайында Латимурлар оны ұстап алуы керек. Мистер Вонг сутенерлардан рәсімді кешіктіруді сұрады. Олар Норбитқа мүмкіндігінше көп уақыт беріп, әлдебір ақмақтықты айта бастады. Осы уақытта оны Распиуша мен ағалары тауып алды. Бірақ Норбит әйелінің қолынан шыға алып, орманнан өтіп тоғанға құлады. Рәсім жалғасуы тиіс болған кезде шіркеуге Норбит кіріп келеді де, оның қарсы екендігін айқайлайды. Өйткені бұл үйлену нағыз алаяқтық. Ол Кейтті жақсы көреді, және енді Распиушаның подкаблугі болмайды. Сондай-ақ Норбит Диланың үйлену үшін алаяқтық жасағанын және 4 рет ажырасқанын айтады. Ең бастысы, үйлену тойы Кейттің баспанасын алу үшін ғана керек еді. Қыздың оған сенуі үшін Норбит мұнда Диланың бұрынғы әйелдерімен балаларын шақырды. Ағайында Латимур Норбиттің сазайын беруге асықты, бірақ оған осы жылдар бойы ланкестік жасаған бизнесмендер көмекке келді. Ал Распиушаны мұндай әзілдермен қорқыта алмайсың. Ол күрекпен қарттарды жан-жаққа лақтырды, ал әжені гүлдермен бірге 10 метрге лақтырып жіберді. Оны ешкім жеңе алмайтын сияқты. Бірақ осы кезде танымал кит аңшысы мистер Вонг көрінеді де, гарпунды тура оның артына сұқты. Тұрғындар Латимурларды қуа жөнелді. Кейт Норбитті сүйді. Көп ұзамай олар сол ағаштың астында үйленіп, бірге баспанасымен айналысты. Ал Латимур отбасысы Мексикадағы бір жерге қоныстанып, бәрібір өз стрип-клубтарын ашты. Онда басты жұлдыз Распиуша болды. Осымен фильм аяқталды, достар. Сіздермен болған киношоу арнасы келесіде кездескенше.